8-ші класс оқушылар тәжірибенің екінші нұсқасы. Осы мен қатынамдағы кейбір оқушылар ағай бізге екінші нұсқасын түсіріп беріп жіберіңші деген соң екінші нұсқасын түсіріп жатырмыз. Ішкі энергия өзгерісі 20 кДж, ал сыртқы күштерге қарсы газ 12 кДж жұмыс істесе газға берілген жылу мөлшері қаншаға тең дейді. Енді бұл жерде балдар Q-ды табу үшін Delta U'da kosamız A'a. Şikayenlerin özgürsü 20'a den. Oğan 12'ni kossak 32 kilojoul. Bu yerde dırs cevap F variantı bolup tur. Osu cevap bolup esepteledi. Ekinci esepke ötemiz. Төменде суретте жылы суы бар стаканға мұз салынған. Мұз және стакан. Берілген кестеде шындық болатын тұжырымды белгілеңіз дейді. Жылу мұздан суға беріледі дейді. Еш уақытта ондай болмайды. Ол жалған. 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 Жылу судан мұзға беріледі. Бұл шындық. Плюс қылып белгілесек те болады, немесе птичке қойып белгілесек те болады, өздеріңіздің еркілігіңіз. Қалай белгілесек те. Кейінгісіне өтеміз. Басында. Жоғарыда суретте термодинамиканың екінші заңы тұрғысынан сипаттап жазыңыз дейді. Енді мен айтып тұрам. Жылу температурасы жоғары денеден температура салқынырақ денеге беріледі. Термодинамиканың бұл екінші заңы болып есептеледі. Немесе салқын денелер температурасы жоғары денеге жылу берілмейді. Яғни салқын денелерден еш уақытта жылу берілмейді. Жылы денелерге тек қана жылы денелерден салқын денелерге жылу беріледі. Бұл термодинамиканың екінші заңы. Б вариантына соны жазып қоюларыңыз керек. Үшке өтеміз. Төмендегі суретте жылу қозғалтышы берілген. Аха. Мына біріншісінде клапан ашық тұр. Мына екіншісінде клапан ашық тұр. Мына жерде клапан жабық, мына жерде клапан жабық тұр. Так, енді А суретті сипатта дейді. Бірінші клапан жабылады, екіншісі ашылып ауа енеді дейді. Бірінші клапан жабылып, екінші клапан ашылып, ауа енеді дейді. Бірінші клапан жабылады, мына жерге жазуымыз керек. Жабылады. Екіншісі ашылып, ауа енеді. Б суретін өтеміз. Екі клапан жабылып, ауа тұтанады. Мына клапанда, мына клапанда жабылып, ауа тұтанады. Жабылады. Жабылады. Ауа тұтанады. Ауа тұтанады. Енді сіздер осы сөзге қарап отырып жазыңдар. Мен мына жерге толық жазамайын. Тұтанады деп жазып қоямыз. Кейінгісіне өтеміз балдар. Үште екі. Жылу қозғалтышы 28% тиімділікпен жұмыс істейді. Ол 3.16 дәреже 4 жылу шығарады. Жылу қозғалтышының атқарған жұмысын есепте дейді. Енді жұмысын есептеу керек. Жұмысын есептеу үшін формулаға бағынамыз. Формула бойынша жазып шығайық. Это тең А бөлінген Q1 көбейту 100%. Бұл жерде А-ны табу керек. А-ны табатын болсақ,
Payız ben payızı kısartıp versek, kubirde etağı köbeyte salayık. 28, 0.100'den 28'de köbeytemiz. 3.16, 10 derecesi 4'ke. Buradan çıkadı cevap. Есептеп жіберейік. Қалай болар екен? 0.128-ді көбейтеміз 3.16-ға. Тең. 1.1008. 1.1008. 1.1008 көбейту 10 дәрежесі 4 жауап шықты балдар. Міне жылу қозғалысына атқарған жұмысын есептеп шығарды. Пайдалы әрекет коэффициентінің мәнін арттыру жолын ұсыныңыз. Қалай қылып пайдалы әсер коэффициентін арттырсақ болады? Мен айтып тұрам, сендер жазып алыңдар. Бөлініп шығатын жылу мөлшерін аз етіп атқаратын жұмысты көп болса, пайдалы әсер коэффициенті жоғары болады. Немесе оны былай деп айтып жатсақ та болады. Қыздырғыштың энергиясы көп болып, салқындатқыштың энергиясы аз болса, пайдалы әрекет коэффициентін арттыруға болады. Кейін сұраққа өтеміз балдар. 4-ші. Тәжірибеде пластикалық таяқшаны матаға үйкеді. Так, қай суретте пластикалық таяқша бойымен электрондар қозғалады? Енді, қай сурет болғанда электрондар қозғалатыны? Таяқшада электрондар емес, мына жерде барлығы плюс болып тұр, тек қана бізге минус барлығы белгілеуіміз керек. Да, бізде А сұрағына жауап С мен Д болады. Оны енді жоғарыға барып жазып қоямыз. Қай суретте пластикалық С мен Д деп жазып қоюымыз керек. С және Д суреттерінде электрондар мен қозғалады. Матаға заряд таңбасын көрсет дейді. Матаның зарядының таңбасын көрсетейік. Да, мына жерде матамыздың заряды енді мынау минус болса плюс болады. Мына жерде плюс болады. Матамыздың таңбасы мына жерде плюс болады. Электрон матадан таяқшаға қарай қозғалады. Матадан таяқшаға жоқ. Біз мына екеуін С мен Д-ны дұрыс деп есептедік. Мына екеуін енді есептен шығарып тастаймыз да. Осы маталарымыз екеуінде де плюс болып есептелген. Электрон таяқшадан матаға қарай қозғалады. Электрон матадан таяқшаға қарай қозғалады. Электрон матадан, электрон таяқшадан матаға қарай қозғалады. Мына суретімізде, мына жерімізде минус болар екен балдар. Енді өшіріп шығуымыз керек мынаны. Мен қайтадан бір-бір өшірейін. Так, енді жазайық. Мына жерде плюс, мына жерде минус болады. Суретімізді торлап қойдық. Ары қарай кеттік. Плюс 4Q және 2Q зарядтар бірдей метал шарлар бір-біріне тиістіріп бұрынғы орнына қайта қойса дейді. Ажыратқаннан кейінгі заряд шамасының мәндері. Плюс 4Q-ға плюс 2Q-ді қосып және оны 2-ге бөлсек, олар әрқайсысы плюс 3Q-дан болады. Плюс 3Q-дан болады. Егер осы зарядтардың таңбасы минус 4Q және 2Q болса, түйістіріп қайта ажыратқаннан кейін заряд шамасы. Минус 4Q плюс 2Q-ні қоссақ, минус 2 болады. Оны 2Q бөлсек, минус 1-ден болады. Минус 1Q-дан болады. Міне, жауаптары бітті. 6-шы есепке өтеміз.
Келес сүрөттө ку шамасын таңбасын анықтап бос орынга жазыңыз дейді. Та, мына жерде сүрөттө қалай болған? Өзіне қарай бағытталған болса, ол бұл терс зарядтар. Терс заряд, мынаның ішіндегі зарядымыз терс. Ал егер өзінен қарай шығып кететін болса, онда олар не болып есептеледі? Оң зарядтар болып есептеледі. Міне осындай суреттер қойып қоямыз. Мына жерге терс заряд. Терс заряд деп жазуымыз керек. Мынаған заряд. Енді екіншісінде заряды. Оң деп қоямыз, зарядын өздерің жазып қоясыңдар. Оң заряд. Жетіншіге өтеміз. Вакуумда екі нүктелік вакуумда екі нүктелік 3 көбейту 10 дәрежесі минус 7, 5 көбейту 10 дәрежесі қолданған зарядқа 14 көбейту 10 дәрежесі минус 4 ньютон күшпен тебілу үшін оларды қандай қашықта орналастыру қажет дейді. R-ді табу керек. Енді біз балдар мына формуладан K мына жерде K әрпіміз Q1 модуль ішінде көбейту модуль ішінде Q2 бөлінген R квадрат. Енді балдар вакуумда деп тұр, сондықтан мына электр директрік өтімділік ол бірге тең болып есептеледі. Ары қарай кеттік. R-ді табу керек. R-ді табу үшін формуламыз мынандай көріністі болады. K Q1 көбейту Q2 бөлінген F. Осы формулада мәндерін қойып есепті шығарамыз. 9 көбейту 10 дәрежесі 9 көбейту 3 көбейту 10 дәрежесі минус 7 көбейту 5 көбейту 10 дәрежесі минус 7 бөлінген 14 көбейту 10 дәрежесі минус 4. Минус 4 пен мынау минус 3 болып қалады. Минус 3 минус 7 мен мына плюс 9-дан минус 1 қалады. Да, 3-ті 5-ге көбейтсек 15, оны 9-ға көбейтсек 135. 135-ті 14-ке бөлеміз. 135-ті 14-ке бөлеміз. бөлеміз 14-ке тең 9.6. 9.6. Мына жерге тең белгісін қоямыз. Түбір астында 0.10 дәрежесі минус бар, 96 болады. Немесе жуық шамамен 1 метрге тең болар екен. Өйткені 0.96 дегеніміз ол 1-ге жақын. Жуық шамамен 1 метр деп аламыз екен болды. Тең есеп көтеміз. Екі нанокулон заряд орналасқан нүктедегі электр өрісінің кернеулігі 10 вольт метр. Зарядқа әрет етуші күштің мәнін табыңыз дейді. F-ті табу керек. F-ті табу үшін формула Q көбейтілген E тұғын. Q-дың мәні 2 нанокулон. 2 нано дегенінің қосымшасы минус 9 кулон көбейту 10 вольт бөлінген метр. Бұдан шығады 2 көбейту 10 дәрежесі минус 8. 2 көбейту 10 дәрежесі минус 8 ньютон. Міне осындай шығады. Немесе 20 нано
Мына әрпі кішкентай әріппен, Ньютонның әрпі үлкен әріппен жазылды. Мұны өсіп жазып қойсақ та болар екен. 9-шы есеп. Тоғызыншы есепте суретте көрсетілген конденсатсияда электр өрісінің күш сызықтарын сызып көрсетті. Так, плюстен шығып кетеді, минуске қарай бағытталған болады, иә? Так, міне, мынандай болады. Күш сызықтарының бағыты біз А вариантына шығарып қойдық. Суретті сызып. Болғанда пластинаның потенциалдар айырымын анықтаңыз. Потенциалдар айырымын анықтаймыз. Ол потенциалдар айырымы У деген әріппен белгіленеді. У тең Е көбейтілген Д тұғын. Так, Еміз 2 көбейті электр өскенділігі 10 дәрежесі 3-ке тең. Көбейту дымыз, мені тұр, 8 сантиметр дейді. 8 көбейту 10 дәрежесі, минус 2-ге тең. Шығады, 8-ге 2-ні көбейтсе 16, минус 2-мен 3, 160 волт шығар екен балдар. Так, енді суретте берілген конденсатор не себептен жерге қосылғанын түсіндіріп жаз дейді. Суретте берілген конденсатор не себептен жерге қосылған туу түсіндіріп жаз дейді. Конденсатор сыйымдылығын арттыру үшін көп заряд жинақтау үшін дейді. Так, онда жауабын жазып қоямыз. Қайталаймын. Конденсатор сыйымдылығын арттыру үшін көп заряд жинақтау үшін. Екінші тағында мынандай жауап жазып қойсақ болады. Электр құралдарының зақымдануынан сақтану үшін. Қайталаймын. Электр құралдарының зақымдануынан сақтану үшін. Міне балдар, біз екінші 90-дық жиынтық бақылауды бітірдік. Бұл екінші нұсқасы. Жазып алыңдар, лайк басыңдар, сұрақтарың болса қойыңдар, арнаға жазылыңдар. Сау болыңдар.